Сенің жынды класстастарың. Давай, давай, ат, ат. Кел, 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 кел. Келді, келді. Апай кел. Читай. Как показано на рисунке. Родной, үзіліп қалмашы. Ал балалар, бүгін компьютермен ғимараттар салып үйренеміз. Ой, апай, оны үкімет саламай жатқанда біз қалай саламыз? Ей! Апай, мен айтайыншы, мен оқиыншы. Айт, айт. Өткен ай, бәрі өткен ай, өмірдің жазы бен көктем ай, сап-сары күздің кеп жеткен ай. Ай? Дилай-лай, дилай-лай-лай. Ей! Апайды білесің ба? Апай, мен айтайыншы дей берсең, сұрамайды саған. Иә? Апай, апай, мен айтайыншы, апай, апай. Апай, бір оқымашы. Сұрайды. Қалайсың, Мұрат? Жақсы. Кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Иә, көрдім. Ё-моё, әдемі кетті, уақытында ше, точно кетті. Молодец, красавчик. Жеңілген жоқ қой, ырза болады. Давай, жолығамыз. Ассалаумағалейкум. Е, уағалейкум ассалам. Хабибтің бойын көрдіңдер ма кеше? Әдемі кетті, уақытылы кетті. Не аласың? Кола бере салыңызшы. Е, бауырым, кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Иә. Уақытында әдемі кетті. Оппана! Кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Иә. Әдемі кетті, уақытылы кетті кәдімгідей. Жүр, протокол толтырамыз саған. Мусор тастап жатқан. Мам! Келдің ба, балам? Иә, мам. Кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Әдемі кетіп қалды, иә, уақытында? Иә. Такая лай. Братишка. Салам алейкум, братишка. Алейкум салам. Короче, бауырым, базар жоқ, жақсы төбелесіп қояды екенсің, бойларыңды көріп жүрмін. Сен, короче, бүйтсейші, бізге қосыл. Бізге қосылсаң, ақша бар, үйің бар, машинаң бар, қыз-пыз ештеңеден қиналмайсың ғой, короче, бауырым. Қандай жұмыс ол, братан? Жұмыс болғанда аман айтқан жұмыс емес, бауыр. Ешқандай қиындық жоқ. Үйде отырып, күнде WhatsApp-қа жауап беру арқылы 1500 теңге мен 10 000 теңгенің аралығында нормально ақша табасың, короче, бауыр. Немене? Тұра тұрсайшы, тұра тұрсайшы. Банан деген ойын бар, еще 3000 теңге салсаң, 50 000 теңге көтеріп аласың. Кел, жауап бер. Түкіріп басып қалды. Ғани, әй, Ғани. Менің уақытым келді уже. Кім бұл? Сағынған шығарсың мені. Сен кімсің? Өтірік істемеші, өтініш. Солға қарашы. Shorty gon' get that paper. Shorty tongue rip like razor. Shorty got wit, got flavor. Part of my tits and makeup. Pay her. Jump it and hit that layup. Shorty ain't with them games, yeah. Shorty gon' get that paper. Pay her. Сіңгең бар ма? Тандырып алайыншы. Yes. Борат, бұл сен емес па да? Yes, I'm Борат. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою. Қазақ болып тумағанда не терем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтер. Сенің UFC көретін досың. Кеше Геджиға ше 25 000 теңге тігіп қойғанмын ғой, родной. Бірақ Хабибке жақтасып тұр ғой жүрегім ше. Қош. Иә, Шавкат деген таза қазақ екен ғой, иә. Красавчик, молодец. Шавкат, Шавкат дегенге басқа нәрсе ойлап жүрмін ғой мен. Красавчик, Шавкат ше, ырза болдым мен от души. Плотно қылқындап тастады да, иә, ырзамын. Хабибтің бойлары қызық емес, иә. Шыққан адамның бәрін партерге тарта беремін, а бір бәле ғой, иә. По идее, кешегілер сияқты мен де төбелесе аламын ғой, родной, негізінде ше. Ей, қойшы, оған дайындық керек қой, досым. Ой, родной, бар ғой, мен дайындалғанмын ғой. Үсіз! Қараса, бар ғой кішкене. Еще Нұрмаханға айтамын ғой, Нұрмахан деймін ғой, Хабиб жеңеді десем, Геджи жеңеді дейді да. Үйім тігем дейді ғой, мен де үйім тігем деймін ғой, ойлашы, екеуміз үйіміз тігіп жіберіп. Сен квартирада тұрасың ғой? Похуй емес, бізге главный деп тұр ғой. Кеше Хабиб бар ғой ше, бойы басылмай тұрған кезде 21 миллион подписчигі бар тұғын ғой. Қазір қарасам 23 миллион подписчик қой, 2 миллион подписчик жинап алған ғой. Гифке ма бір нәрсеге тіпті болмаса гиф ойнатайын деп жатыр. Маған похуй, маған